Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер. Қазақстан Ақтау телеарнасының тікелей эфирінде депутат мінбері бағдарламасы. Өздеріңізге белгілі, әр сейсенбі сайын кешкі сағат 19:00-де Маңғыстау облыстық мәслихатының және Ақтау қалалық мәслихатының депутаттары өздеріңізбен тікелей эфирде жүздесіп, сіздердің сауалдарыңызға жауап береді. Алдымен бүгінгі хабарымызға келіп отырған халық қалаулысымен танысып өтейік. Узғанбаев Құралбай Өмірзағылы 1962 жылы 6 қыркүйекте Түркімен КСР Упра Красноводск облысы Балқан ауданында туған. 1986 жылы Алматыдағы Сәулетші құрылыс институтында инженер құрылысшы факультетін бітірген. 2002 жылдан бері Нұр Отан партиясының мүшесі. 1991 және 2003 жылы Маңғыстау облысының мәдениет басқармасы басшысының орынбасары. 2002 жылы Маңғыстау облысының ішкі саясат департаменті ұйымдастыру бөлімінің басшысы қызметін атқарды. Ақтау қалалық мәслихатының 5-ші шақырылымы депутата. 2007 жылдан халықаралық ескерткіштер мен көрікті орындар мәселесі кеңесі International Council on Monuments and Sites ұйымының мүшесі. 2008 жылы Маңғыстау облысы әкімінің Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігінің құрмет грамотасымен марапатталған. Өмірлік ұстанымы имандылықты ту етіп адалдықтың жаршысы болу. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан экранда көрсетілген телефон номері бойынша бізге хабарласып, бүгінгі студиямыздың қонағына сұрақ сауалдарыңыз қойып, немесе өздеріңіздің ой-пікірлеріңізбен бөлісуге болады. Ал жаңа өздеріңізді таныстырып өткендей, бүгінгі студиямыздың қонағы Ақтау қалалық мәслихатының депутаты Озғанбаев Құралбай Өмірзағұлы. Студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыздар. Енді менің білуімше, тіпті мен танитын депутаттардың ішінде көбісі жан-жақты болып келеді. Әрқайсысы өзінің депутаттық міндеттерімен қатар өздерінің қызметтерін жасайды. Сонымен қоғамдық саяси жұмыстармен де айналысады. Сізде бірнеше бағытта қатар жұмыс жасап жүр екенсіз. Оның ішінде жаңағы Ақтау қалалық мәслихатының депутаты, Маңғыстау реставрация мекемесінің директоры ретінде, сонымен қатар мына облыстық Нұр Отан партиясында, оның ішінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша қоғамдық кеңестің мүшесі екенсіз. Сонымен қатар жаңа танысқанда біліп өткендей, өзіңіз көп жылдар кәсіпкерлікпен де айналысқан екенсіз. Енді ең алдымен әрине біз бірінші депутаттық жұмысыңыздан бастайық. Осы 5-ші шақырылымның депутаты болғанда сіз тұңғыш рет депутат болған екенсіз. Содан бері міне 2 жылдың үстінде уақыт өтті. Сондықтан сіз депутат болып келген кезде, сол кезде көтерілген ең өзекті мәселелер қандай болды? Халық қандай мәселелерді көбірек көтерді депутат ретінде сіздердің алдарыңызда? Және сол мәселелердің қандай деңгейі бүгінгі күні шешіліп отыр, шешімін тапты? Рахмет. Енді біздер сайланғанда 17 депутат болып сайландық. Енді арамызда бұрыннан келген депутаттар да болды, жаңадан сайланған депутаттар да болды. Біздер енді жаңадан келгеннен кейін бірден кірісіп кеттік те, содан енді қызығы да қуанышы да көп, жұмыс екен қызығы да көп. Сондықтан әйтеуір бос болған жоқпыз. Әр сессияда, әрбір отырыс комиссияның отырыстарында қаланың өзекті үлкен мәселелері көтеріліп жан жақты, сосын өзіміздің сайлаушыларымыздан алған сосын округтағы өзіміздің сайланған округтағы мәселелерді, проблемалық мәселелерді көтеріп жан жақты талқылап жүрдік. Енді ол кездегі мәселелер көбіне жаңағы қаланың ішкі жолдары, тротуарлары жөндеу деген сияқты, қалаға жарық беру, жарықты дұрыстап беру, жылу беру деген сияқты. Сосын лифттің мәселесі көптен бері көтеріліп жатқан мәселелер. Сосын қаланың көне үйлерінің қайта жарақтандыру, модернизация, сосын балалар алаңын көтеру сияқты сондай көп мәселелер көтерілді. Және автобустың маршруттарын реттеу деген сияқты. Енді бәрде біздер көтерген мәселеміздің бәрін енді депутаттық өзіміздің деңгейімізде көтердік те, сосын ар жағында билеуші органмен бірлесіп сол мәселені шешуге тырысып отырдық. Енді қазіргі күні біз енді толық қандай айта аламыз, көптеген мәселелерге
ықпал болдық деп, сол кейбір мәселелерді шешуге біздің де бір қолғабысымыз тиді, мүмкіндігіміз тиді деп есептеймін. Енді депутат болғаннан кейін біздер тек өз арамыз айтылмай, ол мемлекеттік қызметкерлермен билігі органдармен бірлесіп шешу көп мәселені. Енді қазір ол мәселер көп шешіліп отыр деп айттым ғой, енді себебі билігі органында өз жағынан тарапынан көтеріліп отырған мәселелер бар. Осы біздермен бірлесіп сол көптеген мәселені шешіліп жатыр қазір. Осы жаңа айтып отқан проблемаларыңыздың сол кезде көтерілген бүгінгі таңда қайсының дені көбірек бүгінгі таңда орындалып атқарылып отыр? Енді өзіңізге толық шешімін тапқанда, өзіңіз енді естіп біліп жүрген шығарсыз, енді Еділ Терекбайұлы Жаңбыршин әр кездескен сайын халықпен бәрінде айтып жатыр. Енді біз тек қана өзіміздің округымыз шектеліп қалмай, енді бұл проблемаларды бүкіл қаланың мәселесі деп көтеріп жүрміз, көтеріліп соны шешіп жүрміз. Енді ол кезде қазір лифт мәселесі көп проблема туғызып жүр еді, әлде бар, әйтсе де қазір жолға қойылды ғой. Иә, жолға қойылды. Енді қазір жыл сайын 4-5, 7-8-ден лифт алып өткізіп жатыр, жасалып жатыр. Қазір таңда 32 лифт алынып жасалынып жатыр. Сосын жаңағы әр лифтті құруға график құрылған, әр үйге мысалы қай маңыздылығы, қай үйге бірінші қою керек екенін. Әсіресе мысалы қарт адамдары бар үйлер, мүгедектер бар үйлер. Әрине, соның бәрі есептеліп, қай үйге қандай қай очередьпен қою керек деген сияқты тізіммен сондай қойылып жатыр. Сосын енді үлкен мәселе болған кезінде спорт алаңдары еді. Қазір ол ауладағы спорт алаңдары, ауладағы балаларға арналған спорт алаңдары, енді ол да мен ойымша түбегейлі шешілген сияқты. Енді жетпей жатқан бір-екі аулалар болуы мүмкін, бірақ қалада көптеген спорт алаңдары қойылды. Сонымен қатар енді жол мәселелері де қазір жайлап-жайлап шешіліп келе жатыр түгел. Сосын мына электрді мен жарықтандыру қаланың мысалы проблема көп еді. Қазір енді қала көшелерін жарықтандыру, қала көшелерін жарықтандыру бір жерде бұзылып қалады деген сияқты. Қазір енді біздің ауыз деген мекеміз енді оның бәрін қолға алып, тіпті автоматтандыру жаңа жүйеге көшіп жатыр. Кеше жақында өздері презентация жасады сол жұмыстардың бәрін түгел. Сонымен қатар мына көне үйлерді жаңғырту мәселелері, модернизация мәселелері де көп көтеріліп жүр қазір. Енді ол мәселелерде қазір жүйелі түрде жолға қойылып келе жатыр. Енді қазір жаңадан модельдер, жаңадан жұмыс жасау жоспарларын жасалып жатыр сол бағытта. Жаңа үйлерді модернизация деп отырғаныңыз тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты жаңғырту ғой. Жаңғырту, енді құлайын тұрған үйлерді қайта қалпына келтіру сол мәселелер. Енді қазір өзіңіз білесіз, төменгі ауданда қазір жаңадан құрылыстар басталып жатыр, жаңа жұмыстар жүріп жатыр. Енді бұл да болса сол кезде көтерілген мәселелердің билік органымен депутаттардың арасындағы келісімнің арқасында жүріп жатқан мәселе деп өзім ойлаймын. Ал мына өзіңіз енді Ақтау қалалық мәслихатында 8-ші сайлау округі бойынша сайланған екенсіз. 8-ші сайлау округына қандай шағын аудандар кіреді? Және ол шағын аудандардағы бүгінгі кездегі ең өзекті мәселелер, проблемалар қандай? Енді менің негізгі округім 11-ші микрорайонның жартысы үйлері, сосын 12-ші микрорайонда жарты үйлері. Былай қарағанда жағдайы жақсы шағын аудандар ғой негізі. Жағдайы жақсы. Енді бұларды манасы жаман, манасы жақсы деп айтуға болады. Олардағы проблема бүкіл қалада бар проблемалар. Қалада проблемалар біздің сол округте де бар деген сөз ғой енді. Енді оны жаңа КСК-ның бастықтары мен тұрғындардан түскен арыз шағымдардың шешу арқылы ол мәселе шешіліп жатыр. Ол да түбегейлі шешілмейді ғой бәрі, бірақ сол халықтың енді негізі қоятын мәселелері соларды шешіп жүрміз деп ойлаймын. Енді көбінесе жаңағы тұрғын үй мәселесі, жылу мәселесі, жұмыспен қамту мәселелері бар көп енді ол айта берсе. Иә, рахмет. Енді бұл шынымен сіз айтқандай жалпы қалада бар мәселелер, ол сіздің жаңа округ бойынша да көтерілетін шығар. Осы сіз сайлаушыларды қабылдау жүргізесіз. Сайлаушыларды қабылдауды қалай, қанша жиі жүргізесіз? Және ол қабылдаудан басқа уақытта да сізге сайлаушылар жолығып немесе
телефон арқылы болсын, өздерін толғандырып жүрген мәселелерді айтып сауал қоя ала ма? Біздер енді өзіміздің арнайы графигіміз бар қалалық мәслихатта. Мен әрбір соңғы дүйсенбі күні қабылдаймын қалалық мәслихатта. Сосын жаңа өзіміздің сайланған округімізді әр екінші сәрсенбі сайын қабылдаймыз халықтарды. Сосын енді жаңа Нұр Отанда ол жаңа жылжымалы график. Ол енді жаңа халықтың сұраныс келіп атса, мысалы қазір енді қоғамдық қабылдау бөлмелері ашылды ғой. Иә, сондай. Нұр Отан партиясы. Сосын ол және егер жаңа сайлаушыларымыз сол неге телефон соғып мәслихатқа кездесу қажет болса, біз уақытты таңдамаймыз. Кездесуге дайынсыз. Қолымыздан келгенше мүмкіндік туғызуға тырысып отырмыз сол кездесуге. Рахмет. Құрметті көрермендер, естеріңізге сала кетейін, біз бүгін тікелей эфирдеміз, сондықтан да 30-34-50 телефон арқылы қоңырау шалып, депутатқа, бүгінгі студиямызға қонақ болып келіп отырған депутатқа өз сауалдарыңызды қоя аласыздар. Ал біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Мына сіздің мәслихаттағы көптеген енді депутаттық өздеріңіздің тапсырыстарыңыз болады, сұраныстарыңыз болады, жаңа өздеріңіз мәселе көтересіздер. Соның ішінде өзіңіздің бір ерекше алдыңызға қойып отырған мақсат бар екен. Ол мына диеталық асханалар ашу қалада. Бұл диеталық асхана деген қандай асхана? Оны бірақ жерде ашылама, жоқ, бірнеше жерде қатар ашылама. Оған кімдер бара алады? Осы мәселе туралы айтып өтсеңіз, енді әлі де орындала қоймаса да, мүмкін алдағы уақытта қандай жоспар қойып отырсыз осы диеталық асхана ашу? Бұл диеталық асхана деген маған бір сайлаушымнан түскен негізінде сұраныс болған. Енді соны бірігіп зерттеп, сосын қалалық әкімшілікке депутаттық сауал салдық. Сосын енді жан жақты зерттеп келіп, қазір мен ойладым, бұл өте актуалды, маңызды мәселе. Себебі енді бүкіл дүниежүзі жаңа диетаға көшеміз, жаңа тамақтану мәселесіне көшеміз деп жатқан кезде салауатты тамақтану дейсіз. Салауатты тамақтану. Сосын енді қалада қай неге барсаңыз, мысалы мен диеталық тамақ заказ берейін десеңіз, тапсырыс берсеңіз, жоқ дейді ондай тамақ жейтін. Сондықтан сол сосын мына кейбір аурулар бар, мысалы міндетті түрде сол диеталық тағаммен отырған, соларға жеңілдік болсын деген сияқты. Сол мәселе төңірегінде біздер сол өзім енді сол мәселені қозғап, қазір жайлап соны ілгері бастырсам ба деген ойымда бар енді. Енді оны мысалы ол ойлап отырмын, облыстық ауруханада мысалы сондай тамақ дайындайды мәселен. Сол енді сіздер егер болашақта осы диеталық асхананы ашатын болсаңыздар, әрине көптеген өздерінің мына созылмалы ауруға шалдыққан адамдар бар, сондай жандар бар, соларға әрине жақсы болар еді. Бірақ бұның бәрін мүмкін облыстық денсаулық сақтау басқармасымен ақылдаса, бірлесе отырып жүзеге асырған дұрыс шығар. Енді жаңа айттым ғой, бұны жан жақты зерттеп отырдық деп, сол зерттеуіміздің несі, мысалы бұрындар қан тапсырып жүргенде қан тапсыратын адамдар міндетті түрде диеталық тамақ жеп, жаңа талонын алып тамақ ішетін еді. Енді соны қазір осы облыстық денсаулық сақтау басқармасының алдына, қалалық әкімшілікке, тағы да басқа бір сонда несі ашқысы келіп жүрген мекемелердің бәрін қарап іздеп жатырмыз қазір. Сосын солардың алдында мәселе алып көтеріп қойғымыз келеді енді. Бұл енді жаңа басталып жатқан мәселе, сондықтан ол мен ойлап отырмын, енді әйтеуір қолдан келсе, бір ең болмаса қалада бір нүкте болса да сондай ашылса екен деген өзімнің ойым. Сосын енді ары қарай көріп жатармыз. Ал енді бұл мәселе жіберген шығынды ақтамай қалады деп ойламайсыз ба? Себебі диеталық тамақты ішетін адамдар енді басқа салауатты адамдардан гөрі аздау сияқты ғой. Ол да мүмкін енді. Ол жағын жаңа айттық қой, зерттеп жатырмыз жайлап, халықтың ойын жаңағы, ол егер қаншадан болғаны дұрыс тамақтың, я болмаса мүмкін үкімет алар мойнына кейбір мәселеден. Енді ол зерттеуді талап ететін мәселе, сондықтан ол енді сол шешілетін мәселе сияқты көріп тұрмын енді өзім. Енді жаңа айтып кеткендей, сіз бірнеше салада әрі өзіңіздің қызметіңіз бар, әрі депутаттық қызмет бар,
өзіңіздің кәсіби қызметіңізден басқа. Сонымен қатар қоғамдық жұмыстарыңыз бар. Жан-жақты адам екеніңіз белгілі болып тұр. Әрине, халықтың қалаулысы болғаннан кейін, халықтың жоғын жоқтау үшін ондай тұлға жан-жақты болу керек қой. Тағы да сол сіздің қызмет етіп атқан салаларыңыздың бірі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қоғамдық кеңесінің мүшесі екенсіз. Қазіргі кезде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қандай іс-қимыл, қандай жұмыстар атқарылып жатыр, қандай жоспарларыңыз бар? Енді бұл қоғамдық кеңес облыстық... Кешірерсіз, құрметті Құралбай Өмірзақұлы. Бір көрерменіміздің телефонын қабылдап жіберейік те, әңгімемізді әрі қарай жалғастырып кетейік. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді. Мен мына депутат мырзаға сұрақ қояйын деп едім. Біз 4-ші микрорайонның тұрғынымыз, 3-ші дом. Лифті қашан біздегі болады екен деген? 4-ші шағын ауданның тұрғыны? Бұл енді жаңа қалалық әкімшілікте бізде арнайы тізімі бар. Енді жаңа айттық қой, 32-ден астам бұл қойылды, қойылып жатыр. Енді 120 дана керек екен бізге қазір таңда лифтін. Енді соны біз жыл сайын бюджетке салып отырық ақшасын. Сосын қосымша бір үнемделген ақша, бір жерден ақша болып қалып атса, оған да сол лифт алуға тырысып отырдық та, сон мен енді кеше қалаға әкімшілікке сөйлескенімізде шамамен бір 5-6 жылда бүкіл қаладағы осы лифт мәселесі шешіліп қалу деген ойдамыз деп айтты. Сонда мен ойлап отырмын, сол 4-5 жылда түгел қаладағы лифт мәселесі шешіледі. Және сіздің 4-ші микрорайон 3-ші үйді мен ертең тізімнен дұрыстап қарамасам, оны қазір айту маған қиындау болады. Нақтырақ айтуға болады ғой. Нақтырақ айтуға болады әрине. Егер хабарлассаңыз, мен оны біліп берейін. Рахмет. Енді жаңа сұрағымызға жауабыңызды жалғастырып жіберсеңіз, сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша. Жаңа айттық қой, бұл қоғамдық кеңес, қоғамдық жұмыс болып есептеледі. Бұл облыстық біздің Нұр Отан партиясының жанындағы қоғамдық кеңес сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес. Бұның өзінің арнайы жұмыс жоспары бар. Жұмыс жоспарында барлық осы мәселелер қаралған. Біздер енді жылына 2 рет, 3 рет әртүрлі мекемелерді өзіміздің отырыстарымызға қараймыз. Жаңа сосын жылжымалы отырыстарымыз бар. Барып жерлердің қарау мәселелері. Сосын енді жаңа біздің көптеген құқық қорғау органдарымен бірге біздің Нұр Отанның меморандумы бар осы бағытта жұмыс жасау деген бойынша. Олармен де әртүрлі сол әркім өзінің саласына байланысты жұмыстар атқарылып жатыр. Енді жақында біздерде жаңағы энергетика саласын қарадық. Жаңаөзендегі осы сыбайлас жемқорлық мәселесін қарадық. Түпқараған ауданы, жалпы Нұр Отан партиясының аудандардағы филиалдарының жұмыстарын түгел қаралды десек те болады. Оның үстіне жаңағыдай әр бағыттағы мекемелерде қаралды жұмыстары. Оның үшінде денсаулық сақтау мәселесі де қаралып жатыр. Құқық қорғау орындағы облыстық ішкі істер департаментіндегі осыған байланысты кемшіліктерді қарадық. Ақтау қаласының әкімдігін тыңдады. Сонда әртүрлі бағытта қазір жұмыстар жүріп жатыр. Ал енді осы жұмыстың нәтижесі қандай атқарылған? Енді нәтижесі жақсы. Анықталған мысалы жағдайлар? Бұл біздікі енді бұруды наказать етуді орысша. Наказать етуіміз қой бізде. Біздің отырысымызда оларға бағдар беру, жол сілтеу мәселе. Или я болмаса сол проблеманы шешу, жолдарын қарастыру. Сол бағытта болғандықтан мен ойлаймын, ол келген адамдар бәрі әртүрлі талқыға түседі, әртүрлі әңгімелер болады. Соның үшін тоғытерін алып, керек жақтарын алып, сол бағытта жұмыс жасалып жатыр енді ол. Мен ойымша
әрқайсында бәріне де пайдалы болып отыр деп ойлаймын. Өйткені мына сыбайлас жемқорлық деп айтамыз, бірақ дегенмен кейде белгілі бір қызметші оны арнайы заң бұзбайды ғой. Олар белгілі бір заңды толық білмегендіктен болып жатады кейде. Кейбір құжаттар дұрыс толтыра алмағандықтан болып жатады. Сіздер сірә осы уақытта әрі қарай дұрыстап жұмыс жасауға жол көрсетіп, жөн сілтеп бағыт-бағдар бересіздер ғой. Иә, енді ол жаңа айттым ғой мен, жаңа бағыттар бойынша, сала бойынша қаралып отқандықтан ол қомақты үлкен мәселе ол. Ол бір белгілі бір ситуацияға байланысты, жағдайға байланысты емес, ол үлкен мәселе. Сондықтан ол шешімде бір күнде шешіліп кететін мәселе емес ол. Енді ол жемқорлық деген бүгін ертең бітіп қалады деп жатқан жоқпыз ғой, бірақ жалпы күрес жүріп жатыр. Сіздер тексеруден гөрі көмек беру бағытына қарай кішкене көбірек біз енді. Алдын алу мәселелері, болдырмау мәселелері сол бағытта біздің жұмыстарымыз негізгі. Рахмет. Тағы да бір көрерменіміз студияға телефон шалған екен. Саламатсыз ба? Мен депутатқа сұрағым бар еді. Жақында осы Ренессанста жәрмеңке болды. Балдардың ғана балам жұмыс жүреді. Сол резюмесін бәрін тапсырды. 3-4 мекемеге әлі осы уақытқа дейін хабары жоқ. Иә. Қандай мекемелерге тапсырды? Ренессанста болды, осы Майерск ма, тағы мекемелерге тапсырды резюмелерін. Ал балаңыздың мамандығы қандай еді? Бұл нефтегазовый дело бітірген несі. Бұны заң рахмет сұрағыңызға. Рахмет. Енді бұл осы мәселе бойынша біздерге көп адамдар хабарласып жатыр. Енді жұрттың көбі мұнай саласына барғысы келеді. Енді біздер келген адамды айтып қолымыздан келгенше тікелей телефон шалып, болмаса депутаттық сауал жіберіп арқылы сол адамдар жұмысқа қабылдағанына енді ұмтыламыз да. Енді білмеймін, бұл жол енді бір қарау керек шығар. Мүмкін олар мысалы жақында өтті дейді. Қанша уақыт өту керек олар жауап беру үшін? Ең асып кетсе бір айдан аспау керек қой. Бір айдан асып кетті бұл өткені қазір таңда. Енді оны білу керек. Неге жауап беріп отырған, қандай не бар, сылтауы бар екен олардың айтып отырған. Осы жөнінде тікелей хабарласып, сіз арқылы білуге болатын шығар? Болады әрине. Онда құрметті көрермен, міне Құралбай Өмірзақұлы айтып кеткендей, Ақтау қалалық мәслихатына хабарласып, немесе Нұр Отан партиясына хабарласып, екі мекемеде де бұл кісі қабылдайды. Өзіңіздің мәселеңізді айтып, шағымдануыңызға болады. Қай мекемеге арызды қашан берді білсек, сосын сұраймыз оны ар жағын. Енді біз сыбайлас жемқорлыққа байланысты сұраққа әрі қарай қайтып келейік. Қазір енді осы Нұр Отан партиясы бар, өздеріңіздің жаңа қоғамдық кеңестеріңіз бар, атқарып жатқан жұмыстар бар ғой. Енді алдағы уақытта осы мәселеге байланысты қандай жоспарлар құрып отырсыздар? Бұл мәселе енді бұл қазір үкіметтік дәрежеде бұл енді ұлттық бағытта үлкен енді общенациональный движение дейді ғой, жалпы халықтық қозғалыс болып кетті. Сондықтан бұл күн тәртібінен түспейтін мәселе. Кешегі елбасының жолдауында да бұл мәселе үлкен қатты көңіл бөліп отыр. Сондықтан менің ойымша бұл әрі бағыт әрі жаңа не алады, жаңаша қозғалыс болады. Енді кешегі жолдаудан кейін қазір мысалы 90 айына дейін әр ұйымдарға барлық осы әсіресе партияға тапсырмалар алды. Жаңадан жоспар жасау, жаңа көзқарас қалыптастыру деген сияқты мына жемқорлыққа. Енді бұл жемқорлық деген біреуді ұстап алып жаңа наказать ету, ол сірә жүріп жатыр ол жұмыстар. Енді одан да бөлек мына халықтың арасындағы мәдениетін көтеру, мысалы үгіттеу, болдырмау мәселелерін, сосын жаңа үйдегі әр кездесуде осы мәселе тіпті отбасында отырғанның өзінде сол мәселе қалмау керек, әңгіме айтыла беру керек осы бағытта. Жалпы негізі толығымен сыбайлас жемқорлықтан арылу үшін ең бірінші адамның
санасын өзгерту, санасын әсер ету осы жұмыстар ғой. Сол жаңа айтып тұрған мәдениетін өзгерту деген сөз, бұл сол санасына өзгерістер енгізу. Егер біз осылай істесек, ол дұрыс емес. Ол былай болса, былай дұрыс болады деген ой ғой, мен айтайын дегенім. Сосын енді бұл ол патриот болу керек ол елінің. Ол елін сүйетін адам болу керек. Ол жаңа тек пара алу арқылы істемеу керек. Бітірмеу керек шаруаны, шешпеу керек. Ол сол осы шаруа бітсін деп тұратын адамдар жүру керек деп ойлаймын. Осы шаруа істелінсін деген. Сосын енді мен алдында да айтып жүрмін, мына халық пен үкіметте отырған мемлекеттік қызметкерлердің арасындағы байланысты азайту. Міне, осы жөнінде сөзіңізді бөліп жіберейін. Мына 2012 жылы шыққан тәуелсіздіктің ақтаңы атты республикалық қоғамдық саяси журналға берген сұхбатыңызда сіз былай деген екенсіз. Менің ойымша ең бастысы қабылдайтын мемлекет қызметкері мен тапсырыс алушының бір-бірімен байланысын мүмкіндігінше азайту. Тіпті болдырмау. Мемлекеттік қызметкерлер осы елдің нағыз патриоты болу керек. Олар өздері басшылық жүргізіп отырған салаға жаны ашитын, жүрегі тірі, жаны бір азаматтар болғаны абзал деп айтқан екенсіз. Енді сіз салыстырмалы түрде айта аласыз қазір, себебі депутаттар мемлекеттік қызметшілермен тікелей байланыста, қарым-қатынаста қызмет істейді, жұмыс жасайды. Оның ішінде көбінесе мына сыбайлас жемқорлыққа байланысты тақырып мемлекеттік қызметшілердің маңайында көбірек өрбейді. Енді басқа саланында айтамыз ғой, бірақ көбінесе осы мемлекеттік қызмет маңайында айтылады. Сол сіз келген кездегі көзқарасыңыз, депутат болып жұмыс жасай бастағандағы сіздің пікіріңіз мемлекеттік қызметшілер туралы қазіргі кезде өзгерді ме, алға басушылық бар ма? Қалай ойлайсыз? Енді бұл бір жерде тұрмайды ол. Енді қазір жайлап қозғалыс бар, прогресс бар, өзгеріс бар әрине. Енді бұрындар мысалы үйге, балабақшаға кезекке тұру деген өзіңіз білесіз, тек таныспен тізімнің қайда екенін білмейді, мысалы қай жерде не болып жатқанын білмейді. Біреу жаңа 2000-ші жылдың 4-ші шығып кетті, я болмаса солай сияқты көп елдің бәріне құпия дейсіз ғой. Әртүрлі әңгімелер болды ғой сол кезде. Енді қазір мына қалалық әкімшілік Еділ Терекбайұлы кеше өзі біз отырғанда әңгіме қылып, сол қазір бір тізім жасадық, жасалынған жеріне. Сол тізімде енді бұны ешкім өзгеріс енгізе алмайды. Бұл біздің қалалық сайтында тұр, тізімінде, электронды неде, почта несінде. Енді бұны түгел халық қарап бақылап отыр қазір, бұрынғыдай емес. Қазір енді кім қайда өзгертті, біреу алға шығып кетті деген ондай әңгіме болу мүмкін емес та, енді көрініп тұр тізім. Сондай өзгеріс болды мысалы, біз келгенде қандай еді, қазір қандай, мысалы тұрғын үй мәселесі де солай болып жатыр қазір. Жаңағы бұрынғыдай блат, анау мынау деген жоқ қазір, енді жоқ қылып жатыр, енді оны азайтып жатыр қазір. Бұның бәрі жаңағы электрондық жүйе бойынша жасалып отыр. Бұл да электрондық жүйе бойынша, сосын жаңағы былық көп жүр ғой, былайша айтқан болған жер бұрын. Енді соны болдырмау мақсатында қазір түбегейлі өзгеріс болды ол жерде енді деп өзім есептеймін. Енді мысалы қалалық әкімдіктегі, мысалы мейлі тұрғын үйге болсын, мейлі жер телімі болсын, мейлі басқа бір мәселелер, жаңа өзіңіз айтқандай балабақша болсын, сол тізімдер әрі прокуратурада, әрі облыстық әкиматта да, әкімдікте де болып отырады үнемі өзгеріспен. Солай ма? Иә, оны кез келген адам тексере алады, мысалы құқық органдары да тексере алады, қарапайым адам да барып тексере алады ол тізімді. Сол тізім бойынша мысалы кеше қанша орын балабақша тапсырылды, қанша орын қалай қозғалды деген сияқты. Бәрі ашық дейсіз? Барлығы ашық деп өзім есептеймін соны. Әрине бұған депутаттардың да мәслихаттың қосып жатқан үлесі бар деп ойлаймын. Енді тағы да бір көрерменіміз студияға телефон шалған екен, тыңдайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Мен депутат мәслихатында қойып отырған сұрағым, жемқорлыққа қарсы деп отырмын. Мына қазіргі жолда мына ГАИ бұрынғы май инспекторлар, қазір жол патрульдері болып кетті ғой. Олардың неге маңызды осы менің ойымша облыс бойынша штрафты неге азайтпайды?
любой адамның мысалы тоқтаған жерде 15 мың дейді. 15 мың жемқорлықты кәңгі өсіп отырғандай дей. Любой адам тұстаған жерде 15 мың жоқ, шақырды да 5 мыңды беріп, любой адам кете береді. Неге 500 қылып қоймайды? Сонда адам мысалы бермес еді. Жемқорлық деген бастап отыр, сөзсіз жақты. Рахмет, сөзсіз. Рахмет. Бұл енді өзіңізге азамат ретінде, әрі депутат ретінде қойылып отырған сұрақ. Бұл мәселе енді шын мәнінде көп халықтың арасында әртүрлі нелер туғызып отыр енді. Бұл жаңадан басталып отырған қозғалыс болғандықтан мен ойлаймын, болашақта бұл талқыланып, бұл өзінің шешімін табады деп ойлаймын. Енді мына жоғарғы парламентімізде мысалы осы соңғы жылдың өзінде 2-3 рет өзгерістер келді мына жол қозғалысына байланысты. Бұл енді мына айыппұл деген бұл май қызметкерінің шығарған емес, бұл заңды түрде бекітілген айыппұл емес пе? Айыппұл заңды түрде ғой. Соны мына ортада өзіміздің жолда жүрген мемлекет қызметкерлерінің істеп отқан несі ғой, жаңағы то есть милициялардың, полициялардың істеп отқан шаруасы. Сондықтан енді ол жеке адамның байланысты, ол бермеу керек, е болмаса ана кісі алмау керек. Сосын енді біздер біз кейде өзіміз итермелейміз, өзіміз итермелейміз. Ол ана кісі негізі жаңағы полиция қызметкері алмау керек. Ол ішінде жаңағы түгел біздерге енді анау жиналыстарымызда бәрінде айтып жатыр, ішінде түгел бақылап отыратын видеокамера, наблюдение, даже енді болашақта мына киіміне де қоятын видеокамера қояйын деп отыр, енді сөйлескенде, әңгімелескенде. Енді сондай сондай бақылаулар болу керек деп ойлаймын. Сосын және мына сол қызметкерді майда істейтін, жол полицияда істейтін қызметкердің мәдениетін көтеру керек, жаңағы білімін көтеру керек. Ол алдырмау, бермеу, бергізбеу жолдарын қарау керек. Бірақ енді сіз айтып жатқан әртүрлі бейнекамералар орнату, көптеген бақылау жасау жан жақтан, оның бәрі де осы індетпен күрестің түрлері ғой. Бірте бірте енді ол да жойылар деп сенеміз. Енді бірақ қалай болғанда енді бұрынғыдан кішкене бізде прогресс бар, өзгеріс бар. Енді бұрын қалай болды, қазір қалай еді, жұрт көп байқайды, білінеді. Жақсы жағына қарай өзгеріс, жақсына қарай өзгеріс көп. Бірақ арамызда бар енді ондай адамдар. Енді олармен күресу керек. Ол енді ішкі істер департаментінің жұмысы. Олар да біледі, олар да өз арасында күрес жүргізіп жатыр. Енді олардың да қабылданған белгілі бағдарламалары бар. Олардың да есептерін тыңдадық біздер, есептерін де бәрін де айтып отыр. Осылай осындай азайды, енді бір жылдар көбейіп кетсе, бір жылдар азайып жатыр деген сияқты. Ал енді тағы да бір сұрағымыз енді өзіңіздің тікелей кәсібіңізге байланысты. Сіз көп жылдардан бері мына Маңғыстау облыстық мәдениет басқармасының маңайында қызмет еттіңіз. Қазіргі кезде мына Маңғыстау реставрация тарихи мәдени ескерткіштерді қалпына келтіру мекемесінің директорысыз. Қазір осы өзіңіздің қызметіңізге байланысты сауал болады, бірақ одан бұрын тағы да бір телефон қоңырауын қабылдайық. Саламатсыз ба? Алло, саламатсыз. Тыңдап тұрмыз сізді. Менің бір сұрағым мына жаңа әлгі садик жөнінде, балабақша жөнінде, үй жөнінде спискілер, акиматтағы спискілер бәрін түгел халық біліп тұр дейсіз ғой. Сол спискіні халыққа жария қылып қойғандарыңызға рахмет. Ал менің енді осыған қосымша бір айтайын дегенім, 2012 жылғы спискімен 2014 жылғы спискіні салыстырғанда разница бар, бөтен адамдар жүр арасында, бөтен адамдар. Сосын ана әкімде 3-2 жылдан бері үй салынған жоқ, үй салынған жоқ, инвалидтерге беретін үй деп солай анықтама жазған, телевизордан айтқан үй салынған жоқ деп. Үй салынбаса кеше әкімнің өзі айтты, 500 квадрат метр ме, 500 квадрат метр үй салып кетті. Бір сосын ана спискіде, 12 жылғы спискіде бірталай адам жоқ спискіде, алған мысалы. Сол мен осыған кім құйғаш болып бұрна, осы сіздердің айтқандарыңызға келмейді. Рахмет, рахмет, сұрағыңыз түсінікті. Бұған не деп жауап береді? Енді бұл халық әкімшілікте осымен айналысатын адаммен сөйлесу керек енді жаңағы тізім бойынша. Бірақ жаңағы үй мәселесі туралы, салу туралы
енді бұрындар жер болмай, жер тегімдер сатылып кеткен болып, енді соны қазір қайттан өзіміз үкіметке алып атырық бірталай жерде. Енді сол бір алынған жерлерде қазір үй салу алда көзделіп отыр енді бұл. Бұйыртса, мен енді көп үй салынады деген ойдамыз енді. Жалпы, депутат ретінде өзіңіз осы мәселені көтеріп, бір анықтап беруге бола ма? Әрине болады, бұл анықтап білуге болады. Жаңағы тізім туралы біліп берек, сосын жаңағы үй салу мәселесі де. Рахмет. Енді жаңа сұрағымызға қайтып келейік. Өзіңіздің көп жылдан бері кәсіби айналысып келе жатқан еңбегіңіз тарихи мәдени ескерткіштерді қалпына келтіру жұмыстары. Қазіргі кезде қалай жүйелі өткізіліп жатыр, қандай жұмыстар алдағы уақытта атқарылады? Себебі енді жалпы белгілі Маңғыстауда тарихи мәдени ескерткіштердің 70-80% орналасқан деп айтады. Осы мәселемен сіз тікелей айналысып жүрсіз. Я, рахмет, енді мына ескерткіштер енді бұл үлкен жауапты сала. Бұны енді қайта қалпына келтіру, қайта жасақтау. Біздің мекемеміз 30 жылдан астам тәжірибесі бар, бұл салада істеп келе жатқан. Енді мен өзім келгелі мына мәдени мұра бағдарламасы қабылданған кезде келгем өзім. Сол кезден бері қазіргі таңға дейін 400-ден астам ескерткіш қайта қалпына келтірілді. Енді оның ішінде жаңағы жергілікті дәрежедегі, республикалық дәрежедегі ескерткіштер бар. Мына соңғы кездері қазір реставрация мекемесі арқылы республикалық дәрежедегі 3 ескерткіш жұмыстары басталды. Осы 2 жыл болды. Шақпа ата, Шопан ата, Қараман аталарда. Сосын жергілікті бюджеттен биылдың өзіне жаңағы Кентоба, Майя, Тасым деген ескерткіштерді жұмыс жасадық. Қазір соңғы істеп жатқан жеріміз Мақты Мишан деген ескерткішті қайта алып келтіру жұмыстарымен істеп жатыр енді. Енді жаңа айттым, ол ескерткішті сақтау бұл өте үлкен маңызды мәселе және жауапты мәселе. Сосын қызықты мәселе енді. Ол өзіне тән проблемасы бар, өзіне тән бір адам қанағат алатын жерлерде бар. Халықтан кейде жұмысты бітіргеннен кейін рахмет естіп жатқанда ол да үлкен. Бұл енді жалпы халықтың қазынасы ғой. Сондықтан негізі тек қана Маңғыстау реставрацияға қарап отырмай, барлығымызда бұл мәселелерге қосылып атсалысуымыз керек қой. Әрине, енді бізде қазір бұл мәселе төңірегінде мысалы облыстық әкім жанында осы ғылыми методикалық совет бар, кеңес бар. Сонымен қатар бұл салада облыстық мәдениет басқармасында инспекция бар. Сонымен қатар тарихи мәдени қорығымыз бар. Осы саланы қарап бақылап отырған. Сосын енді сонымен қатар енді осы өлке танушы ағайларымыз бар, білімдар. Бәрі енді қарап біліп отыр бұл саланы. Бағыт-бағдарларын беріп отыр. Әр кездесу отырыста да айтып отырады. Бізде де өзіміз есебімізді беріп отырамыз істеген жұмыстарымыз туралы. Рахмет. Енді өкінішке орай біздің эфиріміздің уақыты да аяқталды. Бүгін келіп студиямызға көптеген сауалдарға жауап беріп, көптеген мәселелердің мән-жайын айқындап бергеніңізге көп-көп рахмет. Алдағы уақытта барлық жұмыстарыңызға, еңбектеріңізге табыс тілейміз. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.